төрт дүниені айтып отырсыз иә иә өзі адамдарға да оттекті желтекті сутекті деп айтады туғанына байланысты иә yeah, туғанына байланысты yeah, астрология солай себебі енді мынау бұл енді астроном жалпы наурыздың астрономияға қатысты екендігі дау жоқ дау жоқ оған енді ұзаққа кетіп қаламыз ол діннен діннен тыс ол ана машинаны машаниға кетсе иә yeah, иә yeah. бәрі асқа кешегі таласбек те жазды мысалы ана қоз кірпіш жырындағы иә yeah. серікбол айтады жердің тархы жердің тарихын, тарихын аспанмен байланыстырмасақ ол ештеңе ашылмайды өте дұрыс айтады иә yeah. серікбол да наурыз туралы көп yeah. жазған ол енді ұзақ байтақ әңгіме жаза алмаймыз иә менің сұрап отырғаным сіз осылардың барлығын сығымдап келіп мынандай тұжырымға келесіз иә тоғыз күн тойлау туралы ұғымға келесіз және оған жеке жекелей атау иә иемдендіресіз иә иә ыыі ә, маған ең қызық болып тұрғаны бірінші сол генезисін қайдан алып отырсыз екінші оның түсі туралы айтасыз мен ана төртс төрт түс туралы білемін себебі анау біздің ана жаңағы астрономиядан шығады ғой иә ауызынан ақ ит кіріп көк ит шықты дегенде мысалы ақжан машан айтады ей ол ана аузымның шайпаулығынан емес дейді ақ ит кіргенде көк ит шығады өйткені түстер бар дейді себебі мына сар мысалы ол энергияны иә иә сосын ана жаңағы неге байланысты айтады мысалы қой жылы болатын болса сарсаулық оның сарысыма онда ол ылғалды болады деп соған so, байланысты сіз жаңаы оның түсі де бар деп айтасыз иә енді мына тоғыз күнге келейік иә ашалап айтып беріңізші иә біріншіден мына шығыстағы көршіміз иә ғұндардан алып кеткен мүшелді он екі мүшелді ма иә ғұндардан алған олар олар дракон дракон бізде болған айдаһар Айдақар, ол дәлелдеп тастады кеше ана кім арман нұрмұхаметов деген мына алтын адам тапқан атамыздың баласы бізде дракон деген сөздің өзі дыра тұра деген сөз тұра тұра ұзын тұра деген сөз бар ма ұзын тұра деген бар ұзын тұра деген қос сөз ұзын дегенде ұзынды білдіреді тұра дегенде ұзынды білдіреді осы осы жерге тоқтала сонда деген нәрсе болған ба болғанда мифологиялық оны айтайын енді неге олай ол ол ұзарған күн деген сөз драгон дракон деген кон дегенің күн күн біздің сөз иә yeah. тұра дегенің ұзын шұбатылған күн дегенді білдіреді көрдіңіз ба бі? ана драконға қарасаң кәдімгі ол кәдімгі айналасының бәрі от шашқан күн ол аузында жаңағы от шашады иә ол күн ол құдірет деп есептелген ал неге ал енді неге... ислам кіргеннен кейін uh -huh. ол айдаһарға айналды жоқ оған неге жеі бас иемдендірді жеті басты айтып жеті бас деген жеті деген кемелдікті білдіретін цифрлық мағына цифрлық мағына қазіргі цифр, цифрлық технология бар ғой ол мифологиялық технология яғни ә, жетілу деген жеті саттан өтуді білдіреді сен кемелденсең абайдың айтқан толық адамы жеті саттан өту керек м кез келген нәрсе жетіден өтсе ол толық завершенный кемелденген нәрсе болып есептеледі Mm -hmm. ал күн кемелденген құдірет оның жеті басы сол mm -hmm. көрдіңіз бі? mm -hmm. біздің бәйтерек аңызындағы анау ыыы ә, жылына ә, самырқ самұрық дейді немесе қазақ қара құс деп атаған қара деген қасиетті деген сөз құс жылына бір ғана жұмыртқа табады соны келеді де ана Айдақар келіп жеп қояды жұтып қояды дейді ғой mm -hmm. бұл кеңістік пен уақыттың бейнесі екеуінің mm -hmm. тайталасы тайталасы болған үйлесімі мына бәйтерек ол кеңістікті білдіреді бұл біздің ата бабамыздың несінде ұғымында кеңістік үш белдеуден тұрады жоғарғы ортаңғы төменгі ортаңғы әлемде біз өмір сүріп жатырмыз жоғарғыда әруақтар үлкен құдіреттер құдайғ иә yeah. асты екі бастан жаңағы ә, жорғалаушылар сонда осы үшеуін біріктіріп тұратын бәйтерек бәй деген негізінде ол ә, қазір құны мағынасы өзгеріп кеткен мағынасын жойған сөз бай бәй деген ол құдірет дегенді де білдіреді бай мына бай, баюдың өзі бұл құдіретке байланысты бәйтебет бәйбіше бәйтерек көрдіңіз ба Үм. яғни бас дегенді де білдіреді бас терек жер, жердегі ол жаңа үш әлемді біріктіріп тұрады ол туралы мен толық онда зерттедім ол керемет енді тіпті рудың да таңбасы бар екен ғой бәйтерек деген бәйтерек деген таңба бар яғни ол бір белгілі бір жаңағы үлкен кемелденген жердегі қаған пайда болу керек соның сол кездегі жаңағы ә, нелер абыздардың берген ә, арнайы берген несі болуы мүмкін оны зерттеу керек сонда бірден бірге кетіп жатырмыз бұл өте ұзақ тақырып қой түсініп отырмын түсініп отырмын жаңағы тоғыз күнге келейік сөйтті де мына ғұндар ғұндар көбіне қытайларды басқарған қытай ешқашан бір, бір тұтас мемлекет болмаған құрама қу. оларды біріктіріп кеткен алдында ғұндар одан кейін кеше шыңғысхан құбылай құбылай кәдімгі қытайды қытай қылып кетті сол ол билеген тек қана билеумен еткен жоқ бүкіл біздің танымның бәрін қытайға сіңіріп кетті көрдіңіз ба оған дейін сіңген нәрсе ә, енді осылар туған ә, жыл, жаңа жылды ақпанда жаңағы енді ә, ай күнтізбесімен атап жүр ғой иә yeah. сонда он шақты күн мерекелейді иә yeah? иә yeah. бір апта он шақты күндей сосын мен ойландым ә мыналар неге біз неге тоқалдан тудық неге біз солай тойламаймыз деп ойлап жүргенмін зерттеп жүрмін да біздің жаңа жылымыз наурыз ғой деп сөйтсем мәшһүр жүсіп атамыз анау діндар кісі ғой оқуын жетілдіру үшін бұқарадағы университетке барады енді қазіргіше университет қой университет сол кезде абдолла деген көкшелді басқарады. тұрсыз иә абдулла деген хан басқарады оны ғабдуллах дейді жаңағы парсы жазуында абдолла деген қазақ оның бәрі қазақтар билеген төменгі сарттар қалада болады мысалға иә сонда сегіз күн бойы наурыз ресми болды дейді ресми түрде тойланды дейді тойланды дейді соған қатысады бұл жаңағы дәл енді сол кезде ғалымдар отырады да керсен дейді қазіргіше ванна керсен ағаштан жасалған үлкен соған жаңағы тірі балықтарды жібереді екен да соны қарап отырады жаңағы наурыз жақындағанда күн мен түн қашан теңесетінін білу үшін да сонда құдірет қой енді аспандағы жаңағы энергия әсер ететін болу керек жұлдыздардың қуаты олардың жаңағы бір шеруге сапқа тұрады деп ғой сол кезде жаңағы балықтар бір командамен бір пәрмен бергендей бәрі шалқасынан жалып бауырын көрсететін көрінеді жалт етіп соны жазады жаңағы бұны мәшһүр жазып тұр ма жоқ жоқ балықтың шалқасынан түсетін кім жазып отыр оны оны ақша ақжан машани жазыпотыр сондай нәрселер болған енді мына кісі сегіз күн мерекесінде болған сегіз күннен кейін қарапайым халық бір ай бойы тойлайтын болған сегіз күнді енді жоғарғы төрелер мерекелейді ол сегізінде қай күннен десең бірінші наурыздан сегізіне дейін дейді бірінші наурыз деген қазір қазір қай күн он төрті он төртінен жиырма біріне дейін григорийге салғанда ма иә иә сол яғни ол біздің таным ол біздің дәстүр кешіріңіз екеуін біріктіріп кетіп тұр жылдың мүшелдік жылдың басын он төртінен бастап күн мен түннің теңелуін екеуін біріктіріп қандай керемет қандай ғұлама ал енді ана атауды қайдан алып отырсыз сіз неге енді түске келейік иә yeah, келейік. жеті түске келейік оған көп басты қадырып керегі жоқ физиканы бәріңіз оқыдыңыздар ақ түс бар ақ бояу ақ түс жеті бояуға жеті түске жіктеледі білесіздер ма ортақ па ақ түс физикалық әсер еткен кезде ә, қызыл күлгін кемпірқосақ иә мына кемпір қосақ сол соны біріктірсең ақ ақ түс шығады енді қараңыз ой алла иә көрдіңіз ба негізгі екен ғой иә енді қараңыз дүние басталған кезде кемпір қосақтан басталады яғни жаңа күн күн жаңа күн жаңа жыл ә, нөлдік старт жеті түстен басталады сосын картаяды ғой мм кемелденеді ғой кемелденеді ол кезде ағарады ананың бәрі бірігеді яғни қазақтың ақсақал деп жүргені ақсақал деп жүргені кемел адам дегенді білдіреді тіпті ақ өлімнің өзі ақ өлім қыстағы картаю ақ қармен жамылуы жер бетінің одан келеді абай келеді да ә, кәрі қыс келіп әлек дейді. абай тағы да қыстың кәрі екенін картайған жылдың мезгілі екенін еске салады міне жеті түс осыдан шығады hmm. яғни наурызда бүкіл киімің егер айналаң оны құрақ көрпе жасаған қазақ құрақ көрпеде ә, жеті түсті паш ету бар Әр түрлі маталардан қиындысы қиындысын алады да құрайды бұл әлемді жаңарту әлемді қайтадан рестарт жасауды білдіреді дүниелер жатыр енді мына жерден айтып жіберейін наурыз жалпы үш үш принциптен тұрады өң бояу түс үн дыбыс дыбыс дәм жалпы құбылыс осы үш принциптен тұрады құбылыс құбылыстың дәмі болады өң түс өңі да. болады үні болады наурызды әз наурыз деп атайды наурыз келгенде жер бетінен бір ұлыған дыбыс шығады деген бір қауесет бар мүмкінбл ол жаңағы энергияның бір алмасқан кезінен болуы мүмкін енді yeah. сөзін, осы жерде қостарлап кетейінші өзімді осы наурызға қатысты қызыр ұғымы бар иә yeah, ұр ұғымыоған келеміз иә yeah. иә yeah. енді жаңағы түс белгілі енді жеті дәміңіз наурыз көже иә yeah. оған жеті нәрсе қосады ғой иә yeah. жеті нәрседен және біреуі сурет болады неге сүрет сүрет дегенің ескі жыл бұрынғы уақытпен қазіргі уақыт қосады да ә, уақытты жаңартады жеті дәм сосын жеті үн жетігеніңіз сылдырмағыңыздың бәрі жеті қоңыраудан не нотаңыз да иә жеті шектен тұрады оның барлығы наурызға байланысты шыққан нәрселер жеті ә, дәмді айттық үнді айттық құрақ көрпеміз жаңағы ә, сырмағымыз текеметіміздің бәрі жеті түс жеті бояу соны білдіреді енді қыдырға келейік қыдырды батыс жақта көбіне қыдыр деп атайды кейбір жерлерде қызыр деп атайды құранда қызыр ғой енді иә енді құранда қызыр илияс бар енді қызыр илиястың қыдырға қатысы шамалы жалпы қыдыр бұл ұ, ұ, исламға дейінгі түсінік менің ойымда оның біріншіден бұл құт деген сөзден шығыңқырап тұр мен ислам нелерін қарап көрсем бұл жасыл деген ұғымның бір символикалық несі екен мүмкін мүмкін иә yeah, қарап o, тіпті исламның өзі қыдырдан шығарған болуы мүмкін Mүмкін. себебі қыдыр д мен з дыбысы алмасып келіп отырады м б сияқты екеуі бір нәрсе бірақ енді исламдағы қызыр ілияс ол енді исламдық идеологияға икемделген yeah. солай жасалған mm -hmm. трансформация жасалған дұрыс ал қыдыр қыдыр енді қазақтың ұғымында былай мына жаратушының жер бетіне жылына бір рет жіберетін періштесі иә yeah. жер бетін аралап шығады әрбір үйге кіріп шығады кім қалай өмір сүріп жатыр екен ә, жағдайын соның соның тілегін алып оларға бата беріп қайтадан жаратқанға келеді есеп береді якобы көрдіңіз бе бұлай болуы мүмкін ба бұлай болуы мүмкін деп сенейік Se неге енді мынадай қызық ыыы мен бір нәрсені жасырмаймын үш адамға өмірін үш рет кездеседі дейді ғой а ол ол адамның бәрі көре бірлмейді қыдыры жоқ ол сосын кейін екінші ана бас бармағы былқылдап тұрады лылқылдап тұрады сол көбінде мына мен оны айтып отырқаным қариялар амандасқанда бүйтіп басатын еді сен қыдырсың ба жоқсың ба деп и бір бид, бір бүтіп е сол сол иара қалған ғой олар олар біледі олар біледі соны айтып тұрмын ал енді маңғыстауда әлі тірі жігіт бар батыр жігіт бар ал қыдырмен кездескен жігіт осындай өңінде қыдырмен мен, мен оны айтпай ақ қояйын енді осыдан 98 сегіз екі мыңыншы жылдары мен бір ә, ә, кісімен жалпы араластым ол кісі екінші дүниемен қатынаста болған кісі араласып хабар алады нетеді мен сөйлеседі сондай сондай кәдімгі ондай қазір аз емес көп енді ол кісі сол кезде наурыз кезінде сол кісі ә, жаңағы айтатын бүгін қыдыр аралайды егер шынымен кәдімгі тазарсаң не болсаң онда көрінеді саған деп содан менің бір күні ә, менің қызым көрді қыздырды Қыз, қыдырды иә қалай көрдің десем жаңағы біз қалай қыламыз ана батыста көбіне түнде ұйықтамайды Таңды қаңды қарсы алады жалпы қазаққа тән нәрсе көбіне ұмытылып қалды ғой дастархан жаясың әсіресе құмшекер талқан қоясың құмшекер талқа басқа тамақтармен бірге сол анау із салып кетеді иә yeah, yeah, yeah. дейді дейді и солай сенеді оны алдына тегістеп қоясың кәдімгідей бірдеңе шығады сонымен содан жаңағы қызым айтады көкем мен қыдырды көрдім дейді қалай көрдің ана кухняға бар бірдеңе алайын деп жатқан ғой түннің іші ғой біз әлі ұйықтаған жоқпыз сағат бір бірдің кезі ма он екіден кейінгі mm -hmm. соан айтады қыдырды көрді көрдім қандай бір аяз атаға ұқсайды тек ана неден балконнан бүйтіп кетіп бара екен жоғары қарай шығып бара жатыр дейді ақсақал дейді мынандай о беті сипадық жаңағы жалпы оған сенеді сенеді Ө, оған енді дін басқа дін көп нәрсеге ә, тыйым салады өйткені адамның барлығы оны қабылдай алмайды меңгере алмайды оны меңгерген біздің ата бабаларымыз көшпенді мына көшеген халық оны жақсы меңгерген сопылықтыңмәдениеті мәдениеті деп yeah, бәрі тұр ғоық мәдениет бұл тұр ғой көшпелі иә діннің сол соның жаңағы несіи не yeah. ә, сондықтан қыдыр мына қыдыр түні дейді мына ә, наурызда жаңа жылда түн асырған түнмен ұйықтамаған оны бастаңғы деп атаған бізде қазір этнографияның бастаңғы деген советтік этнография бұрмалап жіберді адам баласы ұйықтамаған бар кәрі жасы бірдей содан ұйықтамас үшін ә, мысалға, қыздар жастар қыздар қыз келіншектер күйеулеріне ә, сүйікті ғашықтарына жаңағы дастархан жаяды оны ұйқашар деп атайды ал жігіттер жағы керісінше жаңағы селт еткізер ә, сыйлығын береді еуропадағы сюрприз деп жүргеннің прототип селт негізінде hmm. селт деген ол өзі ғашық жарына бере не? не ма немене ол неменеге иә енді сүйіктіе енді өзіңнің бұл бұл енді жаңағы тарту таралғысы ғой иә енді тағы да та диалог қой диалог диалекті диал бұл жерде аналық пен аталық ер мен қыз соның үйлесімі ғой енді қараңыз сіз алтыбақан қайдан шықты алтыбақанды әдетте қазақтар күн бата күн батпай тұрып құрған ол әткеншек емес алтыбақан ол ежелгі ғұрыптың ритуалдың сайманы алтыбақан дегеніңіз ежелгі аңыз бойынша ә, алла тағала жеті күнде әуелі алты планетаны жаратты деген аңыз бар сол алты планетаның кейіпі бір жағынан қарасаңыз алты бақан үстіндегі анау күн жалғап қояды Сол нағылады жастар әсіресе ұйықтамай таң атқанша соны ұрғалтат. Ә, ә, иә оған бір жағына қыз бір жағына жігіт Бұнда қыз бен жігітіңіз күн мен түн Үм. немесе күн мен ай тағы да жаңағы петроглифтегі нәрсе тәңір мен іңір көрдіңіз ба яғни түнді күннің пайдасына шешу түнекті жарықтың пайдасына шешу жамандықты жақсылықтың пайдасына шешу сөйтіп таң атқанша таңды солай қарсы алған енді Квенти руф деген римнің тарихшысы скитердің таңды қалай қарсы алғанын наурызда жазады 360 баланы қызыл мауытыға киіндіріп қарсы алдырған таңды қызыл түс нені білдіреді қызыл түс энергияны қуатты білдіреді яғни жаңадан туып келе жатқан таң ғым. жаңа жыл құтпен келсін. құтпен келсін жаңа қуатпен келсін деген сөз ғым. қызыл үш жүз алпыспен үш жүз алпыс күнді айтты ал енді ғұндар қалай қарсы алған дегенді жағда бабалық ұлы атамыз мәскеудегі ыыы ә, бір ыыы ә, архивке тап болып содан арабша жазылған ол кісі арабша біледі ғой иә иә содан үлкен жазбаның үстінен шыққан соны тек оқып үлгерген ол кісі ала алмай қалған сонда ғұндар тоғыз күй тартып қарсы алады екен тоғыз деген цифр ол жаратқанның цифры жеті жетілген адамның цифры тоғыз бен жеті көп қой бі yeah. бізде өзі сегіз ол жақсылықтың цифры мына қытайлардағы сегізге табынып жүргені біздің ғұндардан қалған нәрсе ғой hmm. біздегі сегіз бұрыш бар ғой hmm. ол соның бейнесі барлығы сонда ыыы ә, солай таңды қарсы алған сөйтіп енді ол тоғыз күн мерекелейтін болсақ оның әрқайсысына бір ат беру керек және бір белгілі бір ырым жасау керек дегенді ойластырдым ол ырымды ойдан алмау керек ол сол наурыздың өзінен алу керек көрдіңіз ба сонда бірінші күн деп шуақ деп аталды енді күн ә, көктемнің алғашқы күні болса ол ә, және қыс 90 күн қыс кеше он үшіне шығатын болса онда бір алғашқы шуақ Үху. ол ыстық болмайды бірақ шуақ болады Үху. енді оңтүстіктің климаты басқа енді ол әңгіме басқа Үху. жалпы қазақтың ортаңғы ә, климаты солай болады шуақ күні ол тек қана клим... ә, ауа райына байланысты біз. адамның ішкінің барлығын шуақ жасау керек яғни адамдар көрісу керек бір Bir біріне шуақ арнау керек күнде көріп жүрсең де сен он төртіне жаңа күннің несімен көрісу керек ол ырым ритуал көрдің ба шуақ деген содан шықты мына әбілқайыр ханның ставкасында ә, кестел деген ә, латын джон кестель ғой жон кестель суретші иә ағылшынның этнографы и бірақ суреттесі суреттес ол кездегі этнографтардың бәрі салады ғой ғоақ патшаға не беріп отырады ғой иә сол есеп береді сол салған сонда екі кісі көрісіп тұр оның артында бәйбіше сәлем етіп тұр сәлем еткенде ол алла тағалаға сәлем етіп тұр ана екеуі алланың алдында міне біз сенің шуағыңа ә, біріктік деп кәдімгідей ол күн ерекше күн және мына наурыздың бір белгісі екі белгісі бар айтып кетейін біреуі наурызек деген құс ол жылқысы деп те аталады ол қадым торғайдың бір түрі бір әдемі түс көзі көкшіл қанаты бар сондай құс болады сол шырылдап хабар береді жаңағы ол бар ғой қазір ол қс иә бар ана сол күні ерекше шырылдап хабар береді наурызе жылқысы келді деп есептеледі сосын жаңағы бәйшешек гүлдер подснежник шығады ғой қарды мұзды тесіп шығады құдірет емес па ешбір гүл олай қарды тесіп шықпайды ал біз даланың гүлі хабар береді жерде хабар береді көкте хабар береді сонда екеуі ғой екі хабаршысы иә иә баст сонда сөйтіп шуақ деп атадық содан кейін алас күні Өсті. алас деген енді ә, ал деген сөз негізінде ежелгі кезде от дегенді білдірген болу керек қызыл деген сөз ол от қызыл деген сөз алтай деген сөз де от тау ежелгі кезде вулкан ә, атқылаған мүмкін немесе басқа тағы да несі болуы мүмкін Үм. сол алас отпен аластау от қазіргі психология ғылымы кәдімгі отпен ә, шырақпен отырып адам өзін өзін аластауға үлкен ә, әдістері бар яғни оны біздің ата бабамыз бұрыннан білген бұрын отар отар қойды екі үлкен алаудың арасынан өткізген аластаған малдың өзін иә yeah, себебі менің әкем қойшы болды ә, соны жаңағы ой әттаң еле мына отар көп үркіп жүр аластау керек дейді үріккенде жаңағы малға бірдеңе көрінеді ғой лас мақұлықтар көрдіңіз ба соны жаңа түнекке келеді да бірнеше жерден от жағып қояды жаңағы соны келіп ә, ә, не қылады арасынан айдай аластаған иә аластаған түрі бұрын көш көш алғашқы көш жүреді ғой көктемде сонда екі оттың арасынан жүргізген аластап яғни от стихиясы ә, бізге ол табынбаған бірақ оны қастерлеген қазақ а бірақ мына отырықтанып кеткен парсылар оған табынып кеткен мм mm -hmm. көрдіңіз ба қазақ ешқашан оттың үстінен секірмейді бірақ біздің әзербайжан бауырлар оттың үстінен секіріп өздерін аластаған түрі бірақ ол да біздер оттың үстінен секіруге болмайды оны жаңағы алауды қояды да екі алақанын жайып бетін сипап былай аластайды осының бәрін кіргіздім мен сценарийге көрдіңіз ба сосын жайнау деген жайнау деген айналаның бәрін жайнатуың керек безендіру үйіңді жаңаы бұрында біздің әжелеріміз апаларымыз сырмағын жиылып жатқан <çuk> бәрін шығарған <шу> далаға шығарып жайып қойған кезде айналаның бәрі жайнап кеткен ол бір жағынан енді тазарту екінші жағынан айналаны жайнату құрақ көрпе бәрін содан <шу> кейін жаңағы шаттық <шу> күні шаттық енді ол күліп ән күй кәдімгі яғни үн принципін сауық сайран соны паш ету керек сауық сайран барлық жерде сол біз көшеде болып жату керек та оның ешқандай шығын кетпейді оған оның бәрін істеу оңай бірақ осы жиырма он үшінші жылы ғана шымкентте бастадық қазір үзіліп қалды етек ар алмады ма асқар мырзахметов деген мықты әкім болды халықтың әкімі деуге болады сол кісі істеді бірақ өкінішке орай үзіліп қалды қазір енді былтыр да бердік әр жер әр жерде ағып тамыс істеп жүр бір мектептер дегендей тағзым деген күн бар тағзым деп атадық мен оны басқаша тағанмын содан шымкентке барғанда ә, ол кезде ә, асқар мырзахметовтың баспасөз хатшысы берік уәли берік уәли негізінде осыған себепкер болды сәке сенің осы наурыз жөнінде жобаң бар ғой біз шымкентке соны ойластырайық әкімге беріп көрейін мен қолдаса жақсы болар еді деп ойбай жарайды содан барлығын жазып бердім өзімді шақырды бардық сосын жаңағы тағзым күні ол кезде менде иіс ә, ә, ба сондай бір ғұрыптың атымен атадым да ә, сосын мынау ыңғайсыздау екен бұны тағзым деп атайық деді жарайды дедім мен жақсы екен неге наурызда біріншіден жаңағы әруақтарға арнап құрбандық шалып мал садақа нан садақа беріп мал садақа беріп сіз иіс шығару деп дұға оны иіс шығару дейді Неге отқа май тамызады иіс шығарады яғни содан біздің ата баба әруақтарымыз келіп дәметіп келіп қоректенеді деген жаңағы сенім мүмкін шында солай шығар сондай жасалады ол екі дүниенің бір бірімен үйлесімі о дүние мен бұл дүниедегі адамдардың екі жақтағы адамдардың жандардың бір бірімен қауышуы бір қау бірімен -бір жаңағы сыйласуы басқа ештеңе жоқ ол жерде соған арнайы ата берді тағзым деп бірақ ол тек қана ол күннен тұрмайды ол қайырымдылық күні ол күні асар үме деген бар кәдімгі мына қайырымды адамдардың бір біріне қайырымдылығы мейірімділігін соны түлету соны бастау ол жыл бойына әрі қарай жалғасу керек сол күні жаңағы ыыы ә, бейіттің басына барып оны тазарту керек сондай сондай жаңағы алас күні бүкіл көшені бәрін тазартуға болады мысалы қыста қар басып жатқан солтүстікте қардан басу керек ашу көр? керек қой ертең олар суға кетеді ғой солай кетіп жатыр ғой ал лас оңтүстіктегі лас көшелерін тазартуың керек үйіңді қағып сілкуің керек шаң тозаңын соруың сор керек дегендей иә ескі құсқыңды өртеу керек жаңасын киюің керек сөйтіп сен аластайсың ескі ескі жыл есіркесін жаңа жыл жарылқасын деген принцип бар бәрі тұр ғой соның ішінде осылай осылай келеді сосын не ә, о... 네, өркен күн бар ол енді мына өркендеуге көктем жаңа жыл ол жаңа туу процесі жа... жаңа несі яғни ол күні ағаш егу керек жаңа алас күнде ә, бұлақтардың көзін ашу, ол сол бәрі ашуға кетеді ғой ал мына күні ағаш егесін, қыста солтүстікте еге ең болмаса армын жасап расады деген бар ғоймхм үйіңде кәдімгі өскіндетіп помидордың қызанның қиярдың несін болмаса үйіңде гүл егуге болады яғни ырымын жасау керек одан басқа бұл күні қаналарға барып жаңадан туған балалар бар емес пе міне ұлға ұл ол тапқан келіншекке үлпіршек қыз тапқанға мысалға сырға бесік сыйла басқа сыйла осындай жасалса қандай жайнап кетеді шіркін шіркін бұл деген ал mm. енді біз не істеп жүрміз наурызда наурызда қазақтың этнография фа, фа, несін араластырып жіберіп жүрміз баланың тұсауын кесеміз кешіріңіз баланың тұсау кесер наурызға қатысты жоқ дұрс ол бала былай күндері туады былай күндері тәй тәй басады басқа күндері кес наурызға сол күні неашаы жады одан басқа наурыздың ғұрпын айтып отырмын ғой ауыз бір кітапқа сыймай жатыр дұрыс дұрыс өте дұрыс өте дұрыс кішкентай қыздардың бетін ашады бет ашуға болмайды келіншек келін нағыз келін болмаса бетін ашуға болмайды қыз баланың алдын ала оның сіз программасын өзгертіп жібересіз тоғызыншы класс сегізінші класс бесінші класстағы қыз балдардың бетін ашуға болмайды өтірік баланың тұсауын кесуге болмайды оның жолын бұзасын оның барлығы біздің байланысты әрине байланысты мынау сол енді бір сөз жиырма бірі ұлы күн деп атап отырмыз ол ұлы істің ұлы күні Mm -hmm. ол күні таңертеңнен кешке дейін кәдімгі ананың бәрін қосып ішінде жаңағы шаттығында да кетеді ә, береке күні mm -hmm. бар береке күні жаңағы наурыз көже бауырсақ ағыл тегіл болу керек mm -hmm. бауырсақ негізінде күннің белгісі болған mm -hmm. шелпек айдың белгісі болған қуанышта mm -hmm. тойда мерекеде салтанатта бауырсақты қазақ дастарханға шашып тастайды шелпек ө жетімді Шаш, mm -hmm. yeah. шелпек қайғы болған кезде mm -hmm садақа берілген кезде ол ай түсті болып келеді ай түр, түрі дөңгелек ол солай болған солай қалыптасқан ә, жаңағы тағзым күнде шелпек тарату керек ағыл тегіл кәдімгі бәрін ал енді жаңа 21 бір күні береке күні сондай ә, жасау керек 21 бір күні мысалға ұлы күн ол күні бел көтерер деген болған үлкен кісілер қарттар олар дастархан басына жинап көрші қолаңдар олардың көңілін көтерген дастархан жайған олар арқа, арқа жарқа қыстан шыққаны бар ә, неткені бар жылға жеткені бар дейсіз ғой иә сөйтіп отырып қайдағы жайдағысын айтады бір бірімен қауқылдасып әңгімелеседі бір бірімен көріседі сөйтіп одан бата аласың көрдіңіз ба содан келеді де жиырма бірінен жиырма екісіне қараған ә, түнді біз ұйықтамай көз алдыңа елестетші тікелей эфирден он сағат бойы кәдімгі концерттер ә? ток шоулар неше түрлі шоулар жаңағы жайдарманың бар тапқырларың бар клоундарың бар цирктарың бар бәрі ондай елді жауалмайды ондай елдің рухы сынбайды ондай ел қаңтар оқиғасына килікпейді әлбетте бұл идеология ғой идеология нені осылар тоғыз күннің ішінде бір атрибуттарды да айтып әр күннің өзінің белгісі бар, бар логотипі бар логотип бар мысалға шуақ күні ол бәйшешек гүл ол күні ерлер жігіттер гүл сайлау керек сол күні ағыл тегіл бәйшешек гүлі сатылу керек ол көшеге шығып кету керек гүл жәрмеңкесі болу керек гүл базары болу керек көшенің бәрі гүл болып кету керек көрдіңіз ба ал оны ұйымдастыратын әкім қайда міне мәселе қай аға жалпы қазіргі бір осы бір былтырдан бері бір қайтадан түрк мемлекеттердің бір бірігу мәселесі тоқаевтың былтыр стамбулға барып онда түрік мемлекеттер ұйымы деген ұйым құрылғанда хабарыңыз бар ғой жалпы мен өзім ойлаймын да сол осы наурыз нақты түрк халқын бір біріктіретін негізгі фактор секілді болып тұрады енді сіз аяғына да таяп қалған секілдіміз мына наурызды баламалы түрден бас бұл енді түріктің ортақ мерекесі болғандықтан бізден өзгерек ойланатын әлгі бір тойланатындай немесе біз бір таңғалатындай басқа халықтарда бұл сипат бар ма екен түріктерде түрік тектес халықтар енді мен тағы бір жаңа қосып кетейін наурызда бейрмалықтар су мерекесі дейді ол енді су аралдағы халықтар ғой иә бір біріне су шашып сөйтеді мерекелейді олардаи индиялықтар үнді үнділер ыы бояу мерекесі дейді жаңағы жеті бояу бар ғой иә әрқайсысы бір пұшпағын алып қалған бүйтіп а барлығы қазақта тұр бәрі тұр бізде көрдіңіз ба ал енді мына әзірбайжан бауырлар отқа көп көңіл бөледі енді біз түркістанда мен былтыр бергенмін былтыр қырымбек көшербаев ағамызға бергенн ол кісі түгеліп кетті мына қуанғаннан ойбай ай мынаны істер едік деп ал неге істемейді істелмей қалды былтыр бұл наурыздың жаңа тұжырымдаамасын мәдениет министрлігіне бердім оны біреулерге беріп бұрмалап жырмалап құртып ақырында мен қарсы болып сонымен былтыр бесінші қаңтарда президент тоқаевтың мақаласы шықты сол мақалада наурызды дұрыстап өткізейік деген сөзі бар соны бас не қылып тұрып кәдімгі эпиграф тұрып бердім рухани жаңғыру орталығы бар сол әлі күнге дейін аузын ашып жүрген елміз қазір былай айтқанда оған енді сөзім жоқ енді мен бұйыртса түркілер ұйымына берейін деп отырмын соны айтамын ол жердегі біздің отырған біздің қазақ ол түсінсе оның мәнін жеткізе алса түріктерге де беремін енді наурызға арнаған жолтерек деген ә... атрибутыңыз бар? атрибут бар жаңағы бәйтеректі жолтерек деп атап отырмыз оны орыстар ел деп атап ә... жаңа жылдың мына қаңтардағы жаңа жылға қосып жіберген йел дегеніңіз біздің сөз жол елка <coughs> <қа> дейді ол көрдіңіз <coughs> ба жолдан шығып отыр ғой yeah, иә жолдан шығады жаңағы көк пен жердің арасын біріктіретін жол тілек жолы ниет жолы бұл туралы мен өз алдына баяндамам бар бұл туралы қашаған жыраудың ә, жыры бар адайдың қалай туғандығы жөнінде аға осы жаңа жылдың бір ерекше өз безендіру салтанатын білесіз ғой енді керемет өзіңіз керемет адам тәуелсіз енді қараңызшы осы баланы қуантатындай сондай бір атрибуттар бар ма бір адам әсіресе біз осы бала ғой балабақшаға арналған сценарий бар қазір мен қазір қазақ тіл қоғамындамын қазір біздің филиалдар арқылы соны ұсынып жатырмын ұйымдастыра алса тегін беремін бірақ оны ұйымдастыратын топ болса ғана оны бұрмалайтын бүлдіретіндерге бермеймін тегін беремін өте қызық жеңіл сосын бастауыш сыныптарға бар тіпті үлкен сыныптарға да жасауға болады тіпті кәдімгі корпорациялар бар ғой Мекемелер. мекеме мекемелер оларға да бар олардың атрибуттары бар оларды жасап біздің қазақтар шеберханалар ақша табуға болады оны үлкен өндіріс жасауға болады енді бұған енді бірігуіміз керек қой бір адамның қолынан келмейдіект келмейді. таза мемлекетті Құл мемлекеттік бір бастап жіберсе бізде сөзден басқа ештеңе жоқ рухани жаңғыру бес жылдан бері ең болмаса бір наурызды енгізгенде қазір мүлдем басқаша болатын еді тіпті наурызды биыл жақсылап тойласақ біздің реформамыз да жақсы кетеді өйткені сана өзгереді бір, бір бірімізге сенім өзгереді бір бірімізді қолдау жақсы болып кетеді а оны ойлануымыз керек мына қан барып қой деймін өтірік айтпасам сол кісінің тоғыс есебі деген бойынша насаның өзіұ мына кәдімгі григоринко күнтізбесінің шылғи өтірік көн. не келіпт себебі тоғыстың өзі мына ас... жаңа айтып отырсыз ғой алғашында адамзаттың барлығы осы көктемде тойлаған екен ғой иә бәрібір де осыдан шығады ғой енді әңгіме ұзақ мен мына ойлаймын мысалы ондай мүмкіндігіміз бар ма ә, әрине біздікі утопия ма мысалы біз қаңтар ыыы ә, қаңтардың енді жаңа жыл күні yeah, yeah. президенттің жаңаы кішкентай стақан ұстап алып жаңағы сөйлейді ғой енді yeah, иә yeah. сол секілді қ... біз yeah. yeah. so, тура наурыздың кәдімгідей осылай тоста қалып жылдың бүкіл әкімдердің есебі әкім қараның есебін болсын тура осы наурызға келтіретініосындайзамүмкіндігіміз барменң сценарийде тұр ғой ол ол бәрі бәрі ойластырылған ештеңе қалған жоқ қазір бәрі дайын тұр бәрі мысалға биыл мен мысалға биыл маңғыстаудағы жігіттер айтады биыл қаңтар қырғыны болды қаралы еліміз наурызды дұрыстап тойлап керегі жоқ деген әңгіме айтып жатыр да кешіріңіз қаңтар қырғыны болды деп өмір бойы немесе жыл бойы қаралы қара жамылып керек жоқ қаңтар көтеріліс болды қаңтар төңкеріс болды қаңтар ескіні төңкеру болды қырғын болды оған халықтың несі жоқ кінәсі жоқ Ө, бірақ оның қырқын атап өттік кеше қаралы, жүзін атап өтейік қазақтың дәстүрі бойынша жылын атап өтейік басқа күндері ел болып халық болып адам болып өмір сүруіміз керек Әрі. мерекені мерекелеу керек ол біздің өміріміз өмір деген қайғы мен қуаныштан тұрады бірыңғай қайғы жоқ кешіріңіз деп жатырмын соған биыл биылға лайықты наурыз шеру идеясы бар оның сценарийі бар өте жеңіл шығынның көп керегі жоқ оған бүкіл қазақстанның қазақтары да қазақ еместер де бәрі де қатыса алады өзінің құндылықтарымен қатыса алады өте қызық енді жаңағы әдетте мына қолдан жасалған жасанды күнтізбе жаңа жылда түнгі он екіде жаңағы алдын ала жазып алып береді ғой иә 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 оның барлығы әбден ескірген нәрс соныайт қзір ешкім соы айтам ал енді біздің наурызда жиырма бірінен жиырма екісіне қараған таңды қарсы алуымыз керек соны айтып отырмын таңғы жетіде таң атады екен міне ә... сол кезде шіркін ай ытоа ә, президент тоқае тоқаев мырза қолына алаңдағы тігілген жаңағы өң түс дәм деген үш орда тұрады соның ортасында ә, биіктігі он метр жолтерек тұрады көкке біздің тілегімізі жеткізетін сол жерде тұрып өзінің нөкерлерімен халқымен сөйлеп жіберіп наурызды қарсы алып таңды жаңа жылды барыс жылын қарсы алатын болсақ содан кейін наурыз шеруді бастап қаланың бір үлкен көшелерін бір айналып өтсек қандай ғажап қандай ғажап шіркін музыкасымен және бұл әнімен ал армандап отыратын нәрсе емес бұл істелуе тиіс бұл нәрсе сексен сегізінші жылы осыдан басталған наурыз шеру болған Үгін. ол кезде этнография басып кетті дегенмен ол біздің сол сол жылды ақтайды себебі біз халықтық келбетімізді көргіміз келді қайтарғымыз келді түйемен көшпен кәдімгі жасаған ол жасауға болады ондай кезде туристердің мына мыңдаған біздің димаштың фанаттары келеді онда қазақстанға наурызды тойлауға келеді одан мыңдаған ақша түседі наурыз ә, ақша сұрамайды ешкімнен керісінше ол бізге табыс тауып береді ой керемет көрдіңіз ба ал оны істеуіміз керек қой демек наурыздың төл мұрагері біз төл мұрагері біз наурыздың наурыз ешкімнен ештеңе сұрамайды қайыр сұрамайды наурыз береді наурыз берекенің табыстың қуаныштың бақыттың, үйлесімнің. ұйыстырудың ұйысудың үндесімнің бәрінің көзі ой рахмет аға керемет сұхбат болды депс есептеймін енді мына еститін үкімет деген дүниені айтып жатыр ғой енді жаңа берік уәлиді де шымкентке қатысты айтып өттіңіз ғой е, ол кісі сіздің жалпы осы хабар бол, бар болатын болса енді қазір дәл жаңа қазақстан қазірде мына қазаққа бір ыыы ә, есін түсесек буынын тіктесек деп жатқан кезде мынау бір таптырмас идея ғой негізінде ең қандай ғажап идея мен шынымен аға жан жүрегімен түсініп отырмын өйткені сіздің ана жазбаңызды сұхбаттың бәрін қарап шығып ых тий мынау деген бір оңай дүние емес екен кешегі қаңтар қаңтар оқиғасы әлемді дүр сілкіндірді мынау қандай ғажап қалап деп шындығы керек бір уақытта бәрі дүр сілкінді бұл баяғы кеше ата бабамыздың атқан қонғандай нәрсе ғой ал енді біз наурызбен сілкіндірейік көрдіңіз бе ғажап болады керемет келіп еркін пікір бергеніңізге осындай тұщымды сұхбат жасағаныңызға көп көп рахмет ыыы шындығында бұл біздің бұл тілегіміз айтылып қана қоятын дүние емес бұл дәл қазіргі сәтте қазақ халқына ауадай қажет болыпотрқан дүние екендігін оның басын құрайтын түсінігін жұмдастыратын біз бір платформа ә, екендігін темір қазық екендігімізді анық көріп отырмыз лайым қазақтың есі кірсін ә, боз жусан болмысы осы наурыз арқылы қайтадан ұшпаққа шықсын еліміз сау ә, жұртымыз тыныш болсын келесі кездескенше есендік болсын аға